Қазақстанда мемлекеттік сатып алулар өткізудің жаңа формасы электронды дүкен пайда болады. Бұл туралы бүгін қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Мемлекеттік сатып алулар туралы заң жобасын таныстырған министрдің айтуынша, сатып алу жолын жеңілдету үшін заң жобасы арқылы әдіс-тәсілдер енгізу көзделуде. Алдын ала іріктеу өткізу арқылы сатып алу жүргізу екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде тауар жеткізушілердің тізімі қалыптасса, екінші кезеңде тапсырыс беруші осы тізімге енген тауар жеткізушілер арасында сатып алу жүргізетін болады. Ал электронды дүкен арқылы нақты стандарттық талаптары бар тауарларды сатып алуға болады. Электронды дүкен веб-порталдағы ақпараттық форманы толтырып, тіркелген тауар жүргізушілер арасынан қалыптаспақ.